Жігіттер, қажетіңізге жарап қалар, үзбей жасасаңыз, денсаулығыңызға өте бір пайдалы кеңестермен сіздермен бөліскім келіп отыр. Может, банально, но эффективно. Күніне барынша көбірек жаяу жүруге тырысыңыз, ақырындап көбейтіп, күн сайын 10 000 қадам адымдайтын болсаңыз, денсаулығыңызға өте пайдалы. Жаяу жүруді кәсіби спортшылар жеңіл атлетиканың өзі деп те атайды, ал жеңіл атлетика білесіздер спорттың королі ғой. Артық салмақтан құтыламын деп бірден тамақтан бас тартпаңыз, қатты диета қажет емес. Өйтетін болсаңыз, организміңіз бір шок алып, шошып қалады да, бір қоң жинаған аюдай боп, бір денеңіз май жинай бастайды. Ал бұл артық салмақтан арылғысы кеп жүрген сізге ең қажет емес жағдай. Үшінші, күнделікті кәдімгі жай қара суды барынша көп ішуге тырысыңыз. Күніне бір 3 литрға дейін ішсеңіз де еш артықтығы жоқ, пайдасы бар, зияны жоқ. Сіз кофені немесе кәдімгі біздің қара шайды көп ішетін болуыңыз мүмкін, бірақ оны су орнына есептемеңіз. Төртінші, көп жігіттер суды түрегеп тұрған бойында іше береді. Бұл да дұрыс емес. Ғалымдар суды міндетті түрде отырып ішу қажеттігін күнделікті айтып ақ жатыр. Түрегеп тұрып, тік тұрып ішілген судан ағзаға зиян келеді екен ғой. Бізден бұрынғы буындарда, бұл 5-ші, ішкілік, кәдімгі алкоголь, шылым трендте еді. Қазір ішкіліктің жаңа бір түрі пайда болды. Қазіргі жігіттер энергетикалық сусындарды өте көп тұтынатын болып алды. Рас, кофеин немесе таурин дегендер адамға сергектік береді, ұйқыны ашады. Бірақ жүрекеле мөлшерінен көп тұтынатын болсаңыз, жүрек ауруына ұласуы немесе бір бүйрек ауруына апарып соғуы әбден мүмкін. Жұмыс режиміңіз мүмкіндік берсе, сағат түнгі 10-нан қалмай ұйықтап қалуға дағдыланыңыз. Себебі осы сағат 10 мен 1-дің арасында адам ағзасында мелатонин деп аталатын пайдалы гормон бөлінеді. Егер оны ала алмасаңыз, түске дейін ұйықтасаңыз да ұйқыңыз қанбаған халде жүресіз. Себебі мелатонин деген ол бір оны алмаған жағдайда мәңгіріп жүру деген бір мағынаны береді ғой. Таңертең барынша ерте тұруға дағдыланыңыз. Таңғы уақыттың бір берекелілігі жайлы біздің ата дініміз, шариғатымызда да бар. Осы заманғы психолог коучтарыңызда ең маңызды, ең күрделі шаруаларды түске дейін таңертең тындырып тастау қажеттігін айтып жүр. Себебі тұнық ми кең ойлай алады жігіт.